Еліміздегі тауар тасымалдайтын логистикалық компаниялардың бірі платформаға енгізілуі мүмкін. Сол арқылы сауда секторын жандандыруға мүмкіндік туады. Бұл туралы Алматыда өткен халықаралық форумда айтылды. Отандық мамандар тонналап тауар жеткізумен айналысатын, бірақ қойманы қажет етпейтін Қытайдың алпауыт смарт компаниясының жұмыс істеу үлгісін алуға болады деп отыр. Көрші ел өз тәжірибесін бөлісуге дайын. Сондай-ақ сарапшылар қазақстандық компаниялардың франшизасына да сұраныстың артқанын алға тартты. Әсіресе сауда, қызмет көрсету және денсаулық сақтау саласындағы тың жобалардың үлгісіне еуропалық кәсіпкерлердің қызығушылығы басым. Қазір геополитикалық жағдайларға байланысты, әрине, біз тарихи түрде жібек жолында жатырмыз. Бірақ көп товарлар Қытайдан, мысалға, біз арқылы шетелге өтуі мүмкін. Әрине, Қытайдың Ресеймен тікелей байланысы бар. Бірақ Ресей арқылы Европаға шығу қазір қиын. Сондықтан біз барлық еуропалық мемлекет, бұл үлкен нарық. Мұндай болса, әрине, бұл Қазақстан экономикасына өте жақсы көмек көрсететін еді.